Реніш кетеді, ашу басылады, бірақ көңіл баяғыдай болмайды. Өкпеге қисаң да аз өміріңді сыйластықпен өткіз. Адамның көңілін қалдыру қағбаны 1000 рет жыққаннан да ауыр. Өкпешіл адам өмірді сүймейді. Көңілің көктем болса, өмірің жаз болады. Айдының ашық болса, аққумен қаз қонады. Көңілге бала ұрғандай зірк етіп қатты тиетін сөйлемдер онша көп емес. Адам қарын тойғаннан гөрі көңіл тойғанға риза. Зарығып өткен көңіл мұңлы, босқа өткен уақыт мұңлы. Адам жалғыздықта ғана өзіне қайтады. Жан дүниесіндегі бар байлығы өзіне ашылады. Күн жылытпайтын суық көңілді сөз ғана жылыта алады. Бұл өмірді өткінші шын екен деп қатты беріліп, елдің көңілін қалдырып, кісі бетін жыртпа. Адамның көңіліне қарап сөйлеу үлкен имандылықтың белгісі. Көңілдегі көрікті ой ауыздан шыққанда өңі қашады. Көңіл дария, ой дауыл. Мұңдасқан көңілде кір қалмайды. Көкірегі сенімді, көңілі ойлыға бәрі анық. Таудан биік көңіл бар, теңізден терең ғылым бар, оттан бетер қайғы зар. Көңіл терең теңіз, білім тереңінде жатқан інжу маржан. Қайғы шығып иыққа, қамалтпасын тұйыққа, сергі көңілім серік енді. Айтқаныңа көнбесе, айдауыңа жүрмесе, көңіліңде болғаны аласы. Бас көзі жұмылады, көңіл көзі жұмылмайды. Өзіңіз кездескен адамдардың 3/4 көңіліңізге ортақтасқаныңызды қалайды, оны білдіріңіз, сонда сізді түсінетін болады. Жырла да зарла көңілім, қалың қайғың қайнасын, қиялдың құсы егіліп, іштегі дертті айдасын. Мұңдасқан көңілде кір қалмайды. Құлаққа тиген қаңқу, өкпеге тиген шаншу. Үлессіз қалған өкпелі. Еңбегің болмаса жеріңе өкпелеме, қосқан үлесің болмаса еліңе өкпелеме. Бөдененің ұясын көр де, етіне өкпелеме. Қартайғанда өкпешіл болады. Қарғаның кәрісін кім айырар, қарлығаштың өкпесін кім қайырар? Мұртқа өкпелеп жүргенде сақал шықты. Ағайында өкпе бар да кек жоқ. Үйіңе келгенде үйдей өкпеңді айтпа. Қалыңдығына өкпелеген күйеу қайнысына сәлем бермейді. Туысқан өкпеге тепсе де өлімге қимайды. Егер бізді біреу сыйламай қойса, біз оған қапаланып қатты ренжиміз. Ал шындығында пенденің барлығы өз ішінен өзін ғана сыйламайды ғой. Ақылды адамдар ешқашан ренжімейді, олар нәтиже шығарады. Заман емес, адам ренжітеді. Битке өкпелеп тоныңды өкпелесең, көшке берген тайыңды қайтып ал. Жаман өкпелеймін деп сыбағасынан құр қалады. Ұзақ жолдың өкініші мен реніші мол. Реніш көрмек мал қазына дүр, әмма дауысы орташа жылау, ойсыз қабарлану. Сабыр ет, қуаныш күт, бәле келсе, күте тұр, қайғы реніш ала келсе. Ұрыстың арты реніш, татулықтың арты кеніш. Адамдар мені білмейді деп қапаланба, мен адамдарды білмеймін деп қапалан. Саналы адам сағыңды сындырмайды, Санасыз адам жағыңды тындырмайды. Рахатқа бола 5 күнгі, ренжіте көрме ешкімді.